Сәлеметсіздер ме құрметті оқырмандар, назарларыңызға кітапхана қорынан келіп түскен Арман Ахметовтың «Хан Сұлтандар шежіресі» тарихи зерттеу еңбегі мен Тілек Қабыл Боранғалиұлының «Жәңгір хан» тарихи еңбегін ұсынамыз. Тарихты білмей өткенді қазіргі жағдайды білу, болашақты болжау қиын деген шығыс ғұламасы Әл-Фараби. Сондықтан тарихымызды зерделеп, ойға түю мақсатында қазақ хандығының негізін қалаған қазақ халқының арман мақсатын орындау жолында талмай күрескен қазақтың әйгілі хандары мен сұлтандары, алып тұлғалы батырлары мен би шешендері жайында осы күнге дейін ғылыми зерттеулер, тарихи әдеби шығармалар жазылып келеді. Ал еліміз тәуелсіздігін алғалы 20 жылдың ішінде Қазақстан тарихы қайта зерттеліп, бір жүйеге келтірілуде. Соның ішінде хан мен сұлтандардың, билер мен батырлардың есімдері қайта жаңғырып, көптеген тарихи зерттеу еңбектері жарық көруде. Соның бірі кітапхана қорына келіп түскен Нұрсұлтан қаласы Алаш Орда қоғамдық қорынан 2020 жылы жарық көрген Арман Ахметовтың «Хан Сұлтандар шежіресі» 10 томдық зерттеу еңбегінің 1-ші, 2-ші және 4-ші томдығы. Кітаптың алғашқы томында орта жүзде күллі алаш жұртына билік жүргізген қазақтың әйгілі ханы Абылай ханның өмірбаяны мен билік жүргізу стратегиясы, ұлы жүз бен орта жүз руларына төрелік жасап, тарихта өз орындарын алған ұрпақтарының шежіресі жайында баяндалған. Екінші томы ақ тулы Барақ Сұлтанның әулетіне арналған. Бұл кітап Барақ Сұлтанның тұлғалығын ашып, ұрпақтарымен танысуға мүмкіндік береді. Бөгей ханның тікелей ұрпағы саналатын Әбілқайыр ханды өлтіргендігімен халыққа аты танылған Барақ Сұлтанның өмірбаяны жайында тың мағлұматтарды оқи аласыздар. Кітаптың төртінші томы орта жүз билеушісі Тәуке ханның ұрпағы Сәмеке ханның өмірбаяны мен ұрпақтарының шежіресі қайта толықтырылып берілген. Сондай-ақ Алматы қаласы Абзалай баспасынан 2020 жылы жарық көрген Тілек Қабыл Боранғалиұлының «Жәңгір хан» тарихи еңбегі. Жәңгір хан қазақтың әйгілі ханы Әбілқайыр ханның тікелей ұрпағы. Есімі Исатай Мұхаммед көтерілісінде айтылып жазылып жүрген тарихи тұлға. Бұл кітап Жәңгір ханның Ресей патшаларымен қарым-қатынасы, ұлты үшін сіңірген еңбегі, тұңғыш мектеп ашу, жастарды Ресейде оқыту, астана салу және дәстүрлі заң ережелерін жазу оқиғалары баяндалады. Құрметті оқырмандар, кітапхана қорына келіп түскен әйгілі қазақ хандары жайлы тарихи кітаптарды бізге келіп оқи аласыздар. Назарларыңызға рахмет!